Әжерен істе отырсың? Сөрет сау отырмын. Әжере, осы сен сөрет саған кезде неге үндемей қаласың? Өйткені мен ойланып отырамын. Ал мен сенімен әңгімелескің кеп тұр. Жарайды ендеше, Айбарыс. Сөйтейікші. Айбарыс, біз осы қалай сөйлейміз? Өте қызық сұрақ. Бірақ мен жауабын білмеймін. Дәл осы сұрақ біздің достарымызға да қызық сияқты. Бүгін біз қалай сөйлейміз деген сұраққа жауап іздеп көрейік. Кеттік зертханаға. Сәлем, достар, эфирде кішкентай дәрігер. Бүгінгі тақырып өте қызық. Балалар, біз сөйлеу үшін бірнеше ағза қызмет атқарады. Айбарыс, қалай ойлайсың? Сөйлеу үшін қандай дене мүшелер жұмыс істейді? Тіл, сосын білмейм. Қазір анықтамалығымнан көріп жіберейін. Біз ойымызды еркін жеткізіп сөйлеу үшін тіл, тіз, жақ, ерін, көмей мен өкпе, мұрын мен мұйда қызмет етеді деп жазылыпты. Мен қазір сөйлемдер арқылы саған ойымды жеткізіп тұрмын. Ал сөйлем сөздерден, сөздер белгілі бір дыбыстардан құралады. Мысалы, бұл дыбыс, бұл да дыбыс, бұл да дыбыс қой. Әрине. Қызық екен. Бір сөз айту үшін 72 бұлшық ет жұмыс істейді. Ал адам күніне 16 мыңдай сөз айтады. 16 мың көп екен. Бірақ мен саған қарағанда аз сөйлейтін сияқтымын. Енді қыздарға қарағанда олдар аз сөйлейді ғой. Білем, білем. Сонымен дыбыс дегеніміз біздің құлағымызға берілетін ауадағы тербелістер. Қазір мен саған сыбырлап сөйлесем де сен естейсің. Ал адам көп жерде сыбырлағанымды естімейсің. Әрине, айналамызда бәрі шулап жатса естімеймін қой. Сөйлеуге қатысты тағы қызықты ақпараттарды жәрдем ағайдан сұрайық. Балалар, біз бір-бірімізді қалай түсінеміз? Әрине, сөйлеу есту арқылы. Біздің сөйлеу құралымызда дыбыстарды реттейтін бірнеше ағза қызмет етеді. Дауыс алдымен өкпеге тыныс алатын тамаққа, одан көмейге, көмейден жұтқыншақ қуысына келеді. Одан әрі ауа, мұрын қуысы мен ауыз қуысы арқылы өтеді. Ал тіл мен ерін бұлшықеттері бізге түсінікті дыбыстарды шығаруға көмектеседі. Бұл әрекеттің барлығын ми басқарады. Біздің сөйлеуімізге және сөздерді түсінуге мидың сол жақ бөлігі жауап береді. Әзере, неге біз туғаннан бастап сөйлемейміз? Кішкентай сәбилер алдымен «гу-гу-га-га» деген дыбыстарды шығарады. А біз неге оларды түсінбейміз? Өйткені бөпелер алдымен дыбыс шығаруды, сосын әріптерді үйренеді. Одан кейін барып, сөз айтуды үйренеді. Бір жастағы бала не бәрі 10-15 сөз айтады. Екі жастан асқанда 300-дей сөз біледі. Ал әдемі сөйлеу үшін не істеуге болады? Әдемі сөйлеу үшін көбірек кітап оқып, арнайы жаттығулар жасау керек. Қандай жаттығу? Айбарыс, сен футбол ойнағанды жақсы көресің ғой. Алғашқы жаттығу футбол деп аталады. Аузымызды жауып, тілді доп деп елестетіп, оң жақ және сол жақ қақпаға гол салайық. Мен дайынмын. Ендеше қанша гол салады екенсің санайын. Міне бұлай жасайсың. Ал енді баста. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Енді үйрек секілді. Ернімізді алға шығарып, «У-у-у» дейміз. Қане қайталайық. «У-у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 
Бәрі, енді екеуін бірге қосып айтайық.
сияқты оларың қызық болды әлдеде. Достарыңызға нады деп ойлаймын. Достар, келесі кездескенше. Сау!